Грузия, билік өкілдері Қазақстан мен арада темір жол арқылы жүк тасымалы рекордтық көрсеткішке жеткен мәлімдеді. Сарапшылардың айтуынша, бұл қос ел арасында экономикалық қатынастардың нығая түскенін көрсетіп отыр. Грузия темір жолының жарты жылдағы жүк айналымы былтырғымен салыстырғанда 13%-ке өсті. Қытай, Әзербайжан, Түркменстан, Өзбекстан және Қазақстаннан жүк тасымалының көлемі едәуір артты. Жалпы 6 айда 6,5 миллион тоннадан астам жүк тасымалданған. Алайда кедендік рәсімдеу және салықтарға қатысты мәселелер бар. Сондықтан Баку, Тбилиси, Карс жолы тасымалдаушылар үшін әлі де қымбат болып тұр. Көлік дәліз арқылы қозғалуға кедергі жасайтын бар түйткілдерді алып тастау керек. Грузия, Әзербайжан және Қазақстан барлық мәселелерді бірлесіп шешуі қажет. Ең бастысы, өз пайдасын ғана емес, ортақ мүддеге жұмыс істеген жөн. Егер осы елдердің үкіметтері жүк тасымалы жөнде мемлекеттік деңгейде шешім қабылдаса, бәрімізге жақсы болар еді. Шілде айында Қазақстанға жасаған сапары барысында Грузия премьер-министрі Иракли Гарибашвили темір жол мен теңіз айлақтарында инфрақұрылымдық шектеулерді алып тастап, тарифтерді қайта қарау қажеттігін айтқан. Елдер арасында түрлі салаларда ынтымақтастықты дамытудың әлеуеті зор. Биыл Қазақстан мен Грузия арасында тауар айналымы 4 есе артты. Грузия бизнесмендері жаңа кездесулер өткізуді көздеп отыр. Грузия кәсіпкерлері Қазақстандағы бизнес ахуалымен жақынырақ танысуы керек деп ойлаймын. Өз салалар бойынша жүйелі жұмыс қажет. Қазақстанның қай жерінде қандай мүмкіндіктер бар екенін білу үшін. Күзде Грузиядан Қазақстанға арнайы делегация келеді. Бұл сапарға Грузияның 70-тен аса компаниясы қызығушылық танытты. Яғни жақын арада қос елдің экономикалық ынтымақтастығы жаңа деңгейге көтеріледі. Мақпал Сержанқызы, Юлия Тужулькина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси.